Қопадан түлеп ұшқан әлемді бағындырған Бекзат Батыр. Семей облысы, Аягөз ауданы, Қопа ауылы, Сәкен Сейфуллин атындағы орта мектепте оқыған дарынды шәкіртіміз. Әлемге танымал даңқты тұлға, атақты балуан, танымал азамат, Манаспаев Бекзат Амангелдіұлы, дзюдо, самбо, қазақ күресінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Азия және әлем чемпионы. 1989 жылы 2 қазанда Қопа ауылында дүниеге келді. Нағашы атасы Қуанышев Бәдеш Қопа ауылдық мектебінің іргетасын қалап, тұңғыш мектеп-интернаттың ашылуына атсалысып, әрі басшы, әрі ұстаз болған. Анасы Қуанышева Күлпаш та осы мектепте 25 жыл әке жолын қуып, ұстаздық еткен анасы да сан мыңдаған шәкірттерді тәрбиелеп, білім нәрімен сусындатты. Бекзат жастайынан спортқа жақын болып өсті. Әкесі Манаспаев Амангелді 4-5 жасынан Бекзатты күреске баулып, спорт залға апарып, түрлі жаттықтырулар жасатып, күреске баулады. Бірінші сыныпта ең алғаш 23 кг салмақта ауылдық аудандық жарыстарда чемпион атанды. Кейіннен облыстық республикалық деңгейдегі жарыстарға қатысып, жүлделі орындарды иеленді. 2003 жылы Алматыдағы Кәркен Ахметов атындағы спорттағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернатына конкурсынан өтіп, оқуға түседі. Мектепте оқып жүргенде әбден шыңдалып, республикалық, халықаралық, әлемдік жарыстарда топ жарады. Мектеп бітірген соң олимпиада резервтерін дайындайтын спорт колледжіне, одан кейін республикалық спорт және туризм академиясын бітірді. Қазақстанның дзюдо құрама командасында бірнеше жыл еңбек етіп, талай шет елдерде әлемдік деңгейдегі жарыстарға қатысып, шеберлігін шыңдай жүріп, биік белестерді бағындырды. 23 жасында қазақ күресінен Азия чемпионы атанды. Самбодан Қазақстан чемпионатында бірінші орын, Моңғолияда өткен Азия чемпионатында бірінші орын алды. Қазақ күресінен Қазақстан чемпионатында бірінші орын иеленді. Азия чемпионатында бірінші орын. Кореяда өткен дүниежүзілік ойындарға Қазақстанның атынан қатысып, бірінші орын алып, алтын медальға қол жеткізді. Дзюдодан да Таиландта өткен Азия чемпионатында, әлем чемпионатында жеңіске жетіп, Португалияда өткен мастерлер арасындағы чемпионатта бірінші орын алды. Алтын медальді жарқыратып, әнұранымызды ойнатып, Қазақстанды әлемге танытты. Мектебімізде Манаспаев Бекзаттың турнирі де өтіп, елге танымал балуандар да келіп, жастарға тамаша үлгі, игі іс-шаралар болды. Көк туымыз аспан менен таласқан, батырлыққа мәртебе де жарасқан, Бекзат балам рухымызды көтерді. Бір асылым шықты тағы алаштан. Тоқтамасын өмір бойы жарысы, бола берсін семейімнің барысы, жеңістерге тола берсін әр күнін. Бар намысын арқалаған халқымның, қазақ деген келелдің ұланы, арналады ақындардың жүраны, қажымқандай жайлады атағын, әлі талай бейіктерге шығады. Бүгінгі тәуелсіз еліміздің ұланы, батыры, Қопа ауылының мақтанышы, ардақты азамат, балуан Бекзатымыз жайлы осылайша толғадық. Қопа деген бір ауыл бар қиырда, қирамаған дауылға да құйынға, сол ауылда Бекзат Батыр туыпты, талайларды таңырқатқан жиында. Бос кілемде арландай саналысып, әлемнің әр жерімен де танысып, туған жерге ту тігіпті бахадыр, жүлдемен көп, жеңіспен сан қауышып. Түлеп ұшқан алақандай ауылдан, ақ батаны сан алыпты қауымнан, ақ үмітті ақтаған ол атанып, алғы салған ағайынмен бауырдан. Атасы ашқан Қопа ауыл мектебін, сол арада мен де, сен де көктедін, анасы да ұстаз болған Қопада, қалай адам еске алмас өткенін. Ер өседі, өсетті батадан, ел өседі, ұлағатты атадан, Бекзат Батыр, Бекзат Балуан секілді талай ұлдар, туар әлі Қопадан. Көк тудың желбірегені, беделі махаббат қайрат екеулей
жалатқаны деледі. Маған керегі көк тудың желбірегеді.